15 мамыр отбасы күні. Халықаралық отбасы күнін мерекелеу аясында Таразда отбасы ағашы, ағаштарды отырғызу республикалық акциясы өтті. Қаланы көріктендіру, көгерштендіру мақсатында 75 ясин ағашы отырғызылды. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Шараның мақсаты отбасы институты нығайту, Қазақстанды отбасына он имиджін насихаттау, жауапты ерлі зайыптылықтың маңыздылығын мойындау, бала тәрбиесіндегі ата-аналардың жауапкершілігін арттыру. Аталған акцияға үлгілі көп балалы жас отбасылар қатысты. Бүгін халықаралық отбасы күніне орай Тараз қаласында республикалық отбасы ағашы акциясы аясында ағаш отырғызу рәсімі ұйымдастырылып жатыр. Мерекеге арналған. Бүгінгі таңда жас отбасылар қатысып, ағаш егу рәсіміне қатысып жатыр. Сонымен қатар зиялы қауым, ардагерлер кеңесі жастарда келіп өз үлестерін қосуда. Акция аясында 75 ясин ағашы отырғызылды. Алдағы уақытта ағаштар отбасылардың және Жасыл Тараз мекемесінің тарапынан күнделікті суғарылатын болады. Акция қатысушылары 80-ге жуық ағаш отырғызды. Олардың қатарында ардагерлер, зиялы қауым өкілдері де бар. Қалалық әкімшіліктің бастауымен мына біздің Абай көшесінің бойындағы ескіріп қалған талдардың арасына жаңа ағаш отырғызу, мына қаламызды көріктендіру мәселесі бойынша көтерілген екен. Соған мынау ардагерлер біраз 5-6 адам келіп осында сол мына жастармен бірге атсалысып талауға көмектесіп жатырмыз. Отбасы институтын нығайту жауапты некенің маңыздылығын ұғынып, ата-ананың бала тәрбиесіндегі жауапкершілігін арттыру бұл жобаның негізгі мақсаты. Тахмина Талибжан, Нұрланбек Тұрсын, Ерболат Жақаш, 77 News.